Hayırlı gün, kurmetli köremendер. Bugünkü sabahımız, bugünkü 10-cı imtihanın şeşuu takırıp, jumus, energiya, kuat, paydalası koeffisient. Tak, birinci sırağımız. Denenin massası 4 kilogram, al jıldamdığı 10 metr sekund. Kinetikal energiya nege teng? Kinetikal energiyanın formulasını eske salayık. Ol massa, köbeytilgen jılдамдықтың квадратын 2'ye bölgenge teng. Bu yerde bükülü halkaralık birlik ben yazılgan, yani massa kilogram ben, jıldamdık metr sekund ben. Sol üçün tikeleyi yazıp çıxara versek bolat. 4 köbeytilgen 100, 400 bölgen 2, 200 joul bolat eken. Endi ikinci sıramız. Massası 3 kilogram denenin jerden biyiktigi 20 metrge teng. Dinenin potansiyalık energiyası nege teng? Potansiyalık energiyanın, gravitasyalık potansiyalık energiyanın formulası yer betinde mgh'a teng. Bu yerde de massa halkaralık birlikpen berilgen, biyiktikte halkaralık birlikpen berilgen, ordına koyup yazamız. Arine g'di 10 dep alsak bolat. Sonda bul 3 köbeytilgen 10 30, 30'du 20'a köbeytsek 600 joule bolat. Келесі. Қатаңдығы 20 ньютон бөлінген сантиметр серіппе 2 метрге созылды. Серіппенің потенциалдық энергиясын табыңыз. Да, мына жерде бір мәселе бар. Қатаңдықты ньютон бөлінген сантиметрмен жазған. Негізі ол халықаралық бірлікте ньютон бөлінген метр болу керек. Демек, сантиметрді біз метрге аударсақ, 20 бөлінген 0,01 метр болады. Yani 1 santimetrede 0,01 metre var. Sonda bu 20'nin 0,01'e bölsek, yani 2 jahtı da 100'e köbeytemiz. Sonda astı da 1 bulup, üstü de 2000. Demek cevap 2000 newton bölünge metre. Şimdi serpenin potensiyalık energiyasının formulası kx kvadrat bölünge 2 teng. Sonda 2000'ı bölemiz 2'ye köbeytemiz. X 2 kvadratka teng'e. 2 kıskarıp, bunda 1000 var, bunda 4. Bunda 4000 joule, nemese 4 kilo joule boladı. Kelesi 4-cü sorak. Bastapkı jıldamdığı 36 kilometre saat boladı avtomobil, yani 36 kilometre saat. Bunu metre sekund kaudaru kerek. Avtomobil 72 kilometre saat jıldamdıkka deyin jıldamdaydı, ödeletedi. Жасалған жұмыс табыңыз, көліктің массасы 2 тоннаға тең. Бүтін санға дейін дөңгелектеңіз. Ең бірінші біз осының барлығын халықаралық өлшеу бірлігіне аударуымыз керек. 36 километр сағат 3,16-ға бөлсек 10 метр секунд болады. 72 20 метр секунд болады. 2 тонна 2000 килограммға тең. Жасалған жұмысымыз ол энергияның өзгерісіне тең. Яғни энергия бұл жерде қай энергия өзгереді? Тек кинетикалық энергия өзгереді. Соңғы азайтылған бастапқы энергия. Демек соңғы энергия mv квадрат бөлінген 2, ал бастапқы энергия mv0 квадрат бөлінген 2 болады. Сонда жасалған жұмыс m бөлінген 2-ні жақсы сыртына шығарып жіберсек, жақсы ішінде v квадрат минус v0 квадрат болады екен. Масса 2000 бөлеміз 2-ге көбейтеміз. 20-ның квадраты ол 400, ал 10-ның квадраты 100 болады. Қысқартайық, сонда 400-ден 100 айсақ 300. 300 мың джоул ол 300 кило джоулге тең. 5-ші сұрақ. Қатаңдығы 200 ньютон метр серіппенің бастапқы ұзындығының 4-тен 1 бөлігіне созылды дейді. Серіппе деформацияланған күйдегі серіппенің ұзындығы 50 сантиметрге тең. Яғни 0,15 метрге тең. Демек оның созылуы неге тең? Осы бастапқы ұзындығынан 4 есе аз. 0,15'ті 4'ке бөлсек 0,125 метр болады.
Энди созулуу жумусу ал энергиянын өзгөрүшүнө тең. Демек бул баштапкыда энергия 0ге тең, соңдо бир серпменин потенциалдык энергиясы пайда болот, э? Сонда kx квадрат бөлүнгөн 2ге тең экен. Так, энди 200-дү көбөйтөбүз 0.125-тин квадратына бөлөбүз 2ге. Жумус неге тең? Так, 0.125'tin kvadratını kubitemiz 100'ge 1.56 1.56 joule. Bu şamamen 2 joule'a teng. Kelesi salmağı 600 newton adam 2 metr қашықтықта 30 секунд ішінде еңсереді. Оның орташа шығу қуаты неге тең? Так, біріншіден жұмысты табайық. Жұмыс неге тең? Күш көбейтілген қашықтық, ия. Яғни 600-ді 2 метрге көбейтсек, 1200 джоуль жұмыс жасалды. Қанша уақыт ішінде? 30 секунд ішінде. Сонда қуаттың формуласы неге тең? Ол жұмыстың уақытқа бөлінісіне тең. Яғни 1200-ді 30-ға бөлсек, 40 болады. 40 ватт. Келесі есеп. Массасы 2 килограмм. К нүктесінен 8 метр секунд жылдамдықпен итерілген зат 3 метр биіктікте орналасқан L нүктесінен өтіп барып серіппен қысады. Үйкеліс ескерілмейді. Демек энергия сақталады. Механикалық энергия сақталады. Механикалық энергия сақталады. Егер серіппенің қатаңдығы 50 ньютон метр болса, онда серіппенің максималды сығылу қашықтығы неге тең? Бүтін санға дейін дөңгелек тегісі жақ. Басындағы бастапқы энергияны табайық. Ол жерде кинетикалық энергия болады. Mv квадрат бөлінген 2. Яғни 2 көбейтілген 8-дің квадраты 64. Бөлінген 2, яғни 64 джоуль. Соңғы энергия неге тең? Соңғы энергия, бұл жерде потенциалдық энергия бар, гравитацияның сосын серіппенің потенциалдық энергиясы бар. MGH, так, MGH неге тең? 2 көбейтілген 10, көбейтілген 3, яғни 60 джоульға тең. Да жазайық. E0 E'ге тең болады, себебі энергия сақталады, яғни 64 тең болады. 60 қосылған K дегеніміз 50, оны 2-ге бөлсек 25 X квадрат болады. 64-тен 60 азайсақ 4 тең болады, 25 X квадрат. Сонда X квадратымыз неге тең? 4 бөлінген 25. Ол 16 бөлінген 100, 0.100-ден 16-ға тең. Сонда X бізде түбір асты 0.16, 0.14 метрге тең. Ал жауап сантиметрмен жазыңыз. Сонда ол жауабы 40 сантиметр болады. Жақсы, енді 8-ші есеп. Бекітілген қабырғаға бір жағынан қатаңдығы 50 ньютон метр серіппе бекітілген массасы 2 килограмм шар 2 метр секунд бастап жылдамдықпен соғады. Серіппе ең үлкен сығылуы қысылу деформациясы неге тең дейді. Бастапқыда ол итак өзі x0 10 сантиметрге қысылып тұрған 0.1 метр. Бұл жерде де механикалық энергия сақталады, е? Басында энергия неге тең? mv квадрат бөлінген 2 кинетикалық энергия қосылған потенциалдық энергия. Сосын ол бүкіл максималды сығылу кезінде шарик тоқтайды ғой. Бүкіл энергиясын бұл пружинаға береді. Пружина максималды X-қа сығылады. Сонда ол жерде тек потенциалды энергия болады. Екілерді қысқарып жүрейік. Сонда M неге тең? 2-ге тең. V 2 квадрат, сонда 8 қосылған K бізде 50 көбейтілген X0 0.1, оның квадраты 0.1,
тең болот 50 x квадрат. Сонда 8.5 тең болот 50 x квадратка. X неге тең? 8.5-ти 50-ге бөлөмүз де түбүр астына алабыз. Бул шама мен так 8.5-ти бөлөмүз 50-ге. Түбүр астына алабыз. 0.41 метр. Бул жерде сыгылуу сантиметр менен бериңдер деген, ягъни бул 41 сантиметр болот. Жақсы, осымен есептеріміз бітті. Бүгінге сау болыңыздар.